Асқақ Алтай, шұғылалы Шығыс. Алтын Алтайдың бауыры, руханият қазынасы. Аспанның аясында шалқыған ән, шыңыраудан шертілген күйі өлең сөздің патшалығына әр бере түскендей. Шежірелі Шыңғыстың белбелесі, Абайша толғанып, Шұбартау шатқалдары бай жігіттің күйімен тебіреніп, Тарбағатай Дулаттың толғауымен рухтанып, ақ жауыны әсеттей нөсерлетіп, көлдері Әміре, Жәнібек, мәдениет шырқаған әндермен әлі күнге тербеліп тұрғандай. Шұғылалы Шығыстың сырға, жырға, ән мен күйге толы Рахман бұлағынан қанып ішкен жұртта арман бар ма? Бірінің қазақ, бірінің дос екенін ұқтырған сегіз аяқтай. Сөзін жаны, әнін тәні де бұрынғы әндерден өзгерек бағыт алған. Сыбызғы сазынан сырын ұққан, құмартып Алтайдың шыңына шыққан шынардай. Абылай ханның сенімді серігі болған көкбалақ тұлпардай сауыры кең, бауыры жазық өнердің ордалы ошағындай ғой Шығыс.